Шымкентте Рысқұлов көшесі мен Қонаев даңғылының қиылысындағы жолайрық құрылысы жалғасуда. Құрылыс жобасында жоғары қысымды газ құбырын ауыстыру қарастырылған. Мамандар жұмысты 2 күнде аяқтауды жоспарлап отыр. Салдарынан 4-ші және 5-ші мамырда таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін Шымкенттің бір бөлігінде табиғи газ болмайды. Аталған газ құбырынан Шымкент қаласының Рысқұлбеков, Бекбосынова, Өтепов, Қаныбеков, Тоғызбаев, Өтеген Батыр, Байтұрсынов, Қонаев, Рысқұлов, Жандосов, Шаймерденов, Құрманғазы, Перова, Лихачев, Байзағұлы, Верешагин, Азима, Сырақұлов, Тәжібаев, Уәліханов, Маметова, Дулати, Қазбекби, Диваева, Ташенова, Мәділқожа, Сапарбаев, Майдан Тал, Шевченко, Толстой, Төреқұлов, Орынбаев, Памахова, Адырбеков, Қалықтар достастығы, Асанов, Гвардия, Известия, Жібек жолы, Ақпан Батыр, Темірязов көшелерінде және Наурыз, Кіші Самал шағынаудандарында орналасқан ғимараттар, тұрғын үйлер, сондай ақ әлеуметтік нысандар газ желісімен қамтамасыз етілетін. Осыған байланысты аталған көшелерде шағынаудандарда газ желісі толығымен сөнетін болады. 4-ші мамыр сағат 9:00-ден 5-ші мамыр 18:00-ге дейін. Осыған орай жоғарыда аталған көшелерде шағын аудандарда газ желісімен қамтамасыз етілетін ғимараттар, тұрғын үйлер, әлеуметтік нысандар және маңыздылығы жоғары мекемелерді қосу жұмыстары кезінде газ желісін сөну орын алатындығы туралы қала тұрғындарын ақпараттандыруды және уақытша қолайсыздықтар түсіністікпен қарауды сұраймыз.